Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар дізгінде Алмас Байдрахман. Қазақстанда коронавируспен күресудің шұғыл шараларының жаңа әдістері қабылданады. Алайда ол бір айдың ішінде жарияланбақ. Бұл эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыру бойынша аймақтар мен министрліктердің жұмысын қанағаттанарлықсыз деп бағалаған үкімет үшін ел президенті белгілеген мерзім. Денсаулық сақтау министрлігі 2-ші апта бойы күніне 5000-нан астам ауруды тіркеп жатыр. Ал қарқынды терапия мен инфекциялық ауруханаларға жүктеме тек өсуде. Толығырақ алдағы бейне материалда. Қазақстанда иммундау курсын шамамен 2,8 миллион адам аяқтады, бірақ бұл жоспардың 28% ғана құрайды. Алайда жақсы динамикаға қарамастан президент өз сөзінде өңірлер бойынша жағдай екі ұшты. Шымкентте вакцинациямен қамтылғандардың 39%, Маңғыстау облысында 13%-ға дейін екен атап өтті. Ақтөбе, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарында бұл көрсеткіш 23%-ды құрайды. Осыған байланысты Қасым Жомарт Тоқаев вакцинамен қамту деңгейі төмен аймақтарға әдістемелік көмек көрсету үшін мобильді топтар құруды тапсырды. Вакцинация алғысы келмейтін адамдармен жұмыс кезінде дифференциалданған тәсіл қолдануы керек. Бұл топ біртектес емес. Вакцинациядан бас тартудың себептері өте әртүрлі. Мұндай адамдардың арасында 2-3 адамдар көп. Біз оларды барлық тәсілдермен, соның ішінде әлеуметтік желілер арқылы сендіруіміз керек. Кейбір дамыған батыс елдерінде олар сендіру әдістерінен мәжбүрлеу шараларына көшуде. Біз бұған келіспейміз. Бірақ ірі еңбек ұжымдарының қызметіне қатысты ерекше жағдайларды қоспағанда, себебі біз оларға қарсы шағын топтың кесірінен өз жұмысымен отбасылардың амандығын қамтамасыз ететін азаматтарымыздың денсаулығына қауіп төндіре алмаймыз, дейді Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Денсаулық сақтау, ақпарат және қоғамдық даму министрліктеріне антиваксер кім екенін түсіну үшін аймақтар тұрғысынан тәуелсіз социологиялық сауалнама жүргізу тапсырылды. Бұдан әрі президент өңірлерде вакцина жетіспеушілігі мәселесін айтты. Ол денсаулық сақтау министрлігіне вакцинация мөлшерін дұрыс болжауды, сондай-ақ жарамдылық мерзімін ескере отырып вакциналарды жедел қайта бағыттау жүйесін құруды тапсырды. Вакциналарды тасымалдау мен сақтаудың барлық аспектілері де мұқият қарастырылуы керек. Өкінішке орай, соңғы мәліметтер барлық облыстардың бұл жұмысты дұрыс жүргізбегендігін көрсетеді. Вакциналарды сақтаудың температуралық режимін бұзудың көптеген фактілері анықталды. Вакцинация пункттерінің шамамен 30%-на дейін. Бұл оның әрекеті тиімділігінің төмендеуіне себеп болды. Иммундау процесін баяулататын тағы бір өзекті мәселе вакцинацияның жалған төлқұжаттары. Осы жағымсыз құбылысты таратудың кез келген әрекетін жедел түрде ауыздықтау маңызды. 16 шілдедегі жағдай бойынша 65 қылмыстық іс қозғалды, дейді Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Осыған байланысты Тоқаев вакцинация паспорттарын қолдан жасауға жол берген адамдарға жазаны күшейтуді тапсырды. Сондай-ақ президент Қазақстан вакциналар түрлерін кеңейту керек, деді. Отандық фармацевтикалық алаңдарда және ресейлік Спутник вакцинасын жеткізу және өндіру мәселесі пысықталып жатыр. Және отандық Қазвакты басқа елдердің нарықтарына шығару туралы шешім қабылданды. Президенттің айтуынша, ұжымдық иммунитетке қол жеткізбей бизнес үшін санитарлық шектеулерді толығымен алып тастау мүмкін емес. Ол пандемияда өмір сүріп, жұмыс істеуге үйренуі керек. Әзірге шығу ашық жобасы. Сонымен қатар, соңғы кездері қоғамдық орындарға жұқтырған және байланысқа түскен адамдар, яғни қызыл және сары мәртебесі бар адамдар саны артып келеді. Сонымен қатар, бағдарлама оларды тіркей салысымен жосықсыз азаматтар басқа демалыс орнын іздеу үшін шашырайды. Шамасы мұндай жауапсыз адамдар айыппұлдардан мүлде қорықпайды. Әсіресе оларды ешкім жазбайды. Бірақ жүйеде ЖСН және иммундық статустың бекітілуі бар. Мұндай жауапсыздық жазалануы керек. Карантиндік шектеулерді сақтамау талаптарын күшейтуді тапсырамын, дейді Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Сондай-ақ ел президенті қалалар мен облыстардың әкімдеріне қысқа уақыт ішінде ауруханалар мен жедел жәрдем қызметтерін толықтай жабдықтауды тапсырды. Мемлекет басшысының айтуынша, оның өңірлерде жабдықтар сатып алу кезінде олардың жұмысына қажетті шығын материалдарын сатып алу қарастырылмаған фактілері бар. Нәтижесінде жоғары деңгейлі жабдықтар бос тұр. Денсаулық сақтау министрлігінің басшысы коронавируспен сырқаттанудың жаңа болжамын жариялады және елде қандай жағдайда локдаун енгізілетінін айтып берді. Сонымен қатар Алексей Цой Pfizer мен вакцинаның 2 миллион дозасын жеткізу туралы келісім бар екенін мәлімдеді. Алдын ала ақпарат бойынша Pfizer вакцинасы Қазақстанға осы жылдың 4-тоқсанында жеткізіле бастайды.
Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі Алексей Цой елдегі коронавирустың жаңа болжамын жариялады. Оның айтуынша, пессимистік сценарий бойынша денсаулық сақтау министрлігі тәулігіне 11 000 инфекция жағдайын болжайды. Бұл болжамдық есептеулер әр екі апта сайын жүргізілетіндігін атап өтті. Қазір бізде оптимистік сценарий бойынша тәулігіне шамамен 6 100 жағдай болады деп болжаудамыз. Бұл қазірдің өзінде тамыз айында шарықтау шегіне жетіп отыр. Тәулігіне 9 000 реалистік сценарий бойынша және 11 000 пессимистік сценарий бойынша. Яғни біз осындай болжамда жасаймыз. Төсек қорымызға қандай мүмкіндік болатындығының динамикасын әлі де қарастырамыз. Және мұнда тиісті шаралар қабылдануда, дейді Қазақстан денсаулық сақтау министрі Алексей Цой. Денсаулық сақтау министрі сонымен қатар Қазақстан локдаунды қайта енгізе алатын жағдайлар туралы айтты. Егер жағдай төсек орынның 70%-на жетсе және жаңа ауруханаларды орналастыруға қосымша мүмкіндік болмаса, яғни жүйенің қызып кетуі болса, денсаулық сақтау жүйесінің күйреуі болады. Біз белгілі бір уақыттағы локдаунға дейін қатаң шаралар қолданамыз. Денсаулық сақтау министрлігінің басшысы Pfizer мен вакцинаның 2 миллион дозасын жеткізу туралы келісім бар екенін атап өтті. Алдын ала ақпарат бойынша Pfizer вакцинасы Қазақстанға 4-90-нан бастап жеткізіле бастайды. Цойдың айтуынша, Pfizer балалар мен жасөспірімдерге вакцина егуді жоспарлап отыр, бірақ тек ерікті негізде. Біз балаларымызға вакцина егу үшін осы мүмкіндікті ұсынамыз. Министрлікке балаларды қорғау үшін вакцина іздеу туралы қаншама өтініш білдіргенімізді білесіздер. Өкінішке орай, біз ересектер үшін бұл мүмкіндікті береміз, бірақ балалар үшін олар көмектесуге мүмкіндік жоқ. Бұл ата-ананың таңдауы. 12 жасынан бастап Pfizer вакцинасын қолдану қазір ұсынылады. Алексей Цойдың айтуынша, қыркүйекке дейін тағы 5 миллион адамға вакцина егу жоспарланып отыр. Еске салайық, бүгінде Қазақстанда 4 миллион 965 мың адамға вакцина егілді. 5 миллионға жуық қазақстандық бірінші компоненті бар COVID-19-ға қарсы вакцинаны қабылдады. Және бұл бағыттағы жұмыстар жалғасуда. Сонымен Қостанайдағы емханалардың бірінде күніне 500-ге жуық адам екпе алады. Халыққа ыңғайлы болу үшін вакцинация бөлмелері кешкі 9-ға дейін жұмыс істеуде. Эпидемиолог менің әріптестеріме вакцинаның тиімділігі және вакцинадан бас тартуына медициналық себебі бар адамдар туралы айтып берді. Вакцинацияланған қазақстандықтардың саны күн сайын артып келеді. 21 шілдеде таңертең елде 4 миллион 965 мың адам бірінші компонентін алды. Ал 3 миллионға жуық адам толық иммундаудан өтті. Қостанай облысында 226 мың адам бірінші компонентпен егілді. Мәселен, номер 3-ші емханада күніне 500-ге жуық адам, ал демалыс күндері 200-ге жуық адам вакцинацияланады. 100% вакцинация орташа және ауыр ауруларға кепілдік береді. Яғни вакцинациядан кейін жеңіл түрінде адам ауырып қалуы мүмкін. Бірақ вакциналардың түрлері арасында айырмашылық бар. Спутник тиімділігі 91.6%, Қазвак 96%, Хаят және Коронавак 79.3%, дейді Қостанай қалалық номер 3-ші емхананың эпидемиолог дәрігері Ақбота Қуанышбаева. Вакцинацияға қарсы көрсеткіштер өзгеріссіз қалады. Жүкті әйелдер мен лактация кезеңі, жедел кезеңдегі созылмалы аурулар, жедел инфекциялық және инфекциялық емес аурулар, 18 жасқа дейінгі балалар, вакцинаның кез келген компонентіне аллергиялық реакциялары, сонымен қатар тарихы ауыр аллергиялық реакциялары. Егер анафилактикалық шок болса, квинке ісінуі болса, бұл сонымен қатар медициналық тұрақты тоқтату болып табылады. Оларды жергілікті терапевттер тіркелген жерде береді. Ақбота Қуанышбаеваның айтуынша, олардың клиникасында вакцинациядан кейін инфекция болған емес, бірақ емханаға баратын және ПТР анализінің оң нәтижесі бар науқастардың барлығы егілмеген. Осыған байланысты эпидемиолог барлық қала тұрғындарын толық иммундаудан өтуді сұрайды. Вакцинаның тиімділігі жоғары, 90 өте жоғары пайыз. Мысалы, біз балаларды БЦЖ мен вакциналаймыз. Бұл вакцинация көмегімен популяцияда бұл вирустың таралуы төмен болғанымен 90% мүлде жоқ. Менде дифтерия, сіреспе, көкжөтпел, қызылша, қызамық, паротит бар және ковидке қарсы вакцинадан кейін біз қоғамдық иммунитетін аламыз. Бірінші және екінші компоненттермен вакцинаны таңғы 8-ден кешкі 9-ға дейін клиникада да, ірі дүкендер мен сауда орталықтарында орналасқан вакцинация орталықтарында да алуға болады. Әрі-қара жалғастырамыз. Базарлар мен сауда ойын-сауық орталықтарында жұмыс істейтін кәсіпкерлер ашық жобасының ресми қатысушылары тізіміне қосылуын сұрауда. Облыстың кәсіпкерлер палатасының хабарлауынша, қазір олар ерікті қатысушылары. Сондықтан олардың қызыл және сары аймақтардағы ресми бизнес өкілдері үшін ешқандай жеңілдіктері жоқ. Толығырақ алдағы бейнематериалда.
Елдегі эпидемиологиялық жағдай нашарлап, карантиндік шаралар күшейтілуде. Алайда бизнес-қауымдастық ашық жобасында жұмыс жасау арқылы өз өмірін жеңілдете алады. Алайда жобаға қосылғандардың бәрі де онымен адал жұмыс жасамайды. Олар келушілерді тіркемейді, немесе бақылау тобы оларға келмеу үшін минималды нөмірді тіркейді. Өңірде қазірдің өзінде 70-ке жуық қостанайлық кәсіпорын жобадан тыс қалды. Олардың 8-і 2 айға шығарылды. Мұндай мінез-құлықпен кәсіпкерлердің өздері ғана жобадан шығарылмайды. Сонымен қатар бүкіл жобаға жанама түрде көлеңке түсіреді. Мониторингтік топтар олардың ашық жобасына қатысты екендігіне назар аударған кезде дейді. Қостанай облыстық кәсіпкерлер палатасы бөлімінің басшысы Роберт Юсупов. Тек өткен аптада ғана Қостанай облысында 800-ден астам кәсіпорын ашық жобасына кірді. Қазір олардың саны 2000-ға жетті. Сонымен қатар олардың көпшілігі ерікті қатысушылар болып табылады. Олар ашықтағы барлық жұмыс механизмін ұстанғанымен әлі күнге дейін ешқандай жеңілдіктерге ие емес. Ұлттық сауда палатасы мен бизнестің өзі жобаға сауда нысандарын, сауда ойын-сауық орталығын, базарларда толық қамту туралы ұсыныс олар ерікті қатысушылар болып қала береді дейді. Қостанай облыстық кәсіпкерлер палатасы бөлімінің басшысы Роберт Юсупов. Еске салайық, ашық жобасының қатысушылары мысалы осы сәрсенбіден бастап күшіне енетін облыстық санитарлық дәрігердің жаңа қаулысынан кейін, атап айтқанда қоғамдық тамақтандыру орындарының өкілдері кешкі 8-ге дейін жұмыс істей алады. Олар ашықта жұмыс істемейді, тек 18:00-ге дейін. Қостанай облысында су айдындарында балалар өлімінің өсуі байқалады. Жыл басынан бері 11 адам суға батып кетті. Оның ішінде 6-ы кәмелетке толмағандар. Облыстың төтенше жағдайлар департаменті полиция қызметкерлерімен және еріктілермен бірлесіп кезекті рейд өткізді. Оған біздің түсірілім тобы да қатысты. Аймақта шомылу маусымы жалғасуда. Синоптиктердің болжамынша жақын күндері ауа температурасы 36 және 38 градусқа дейін көтеріледі деп күтілуде. Осыған байланысты су қоймалары мен жағажайларда адамдардың көп болуы күтілуде. Қостанай облысы бойынша төтенше жағдайлар департаменті судағы қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Өкінішке орай шомылу маусымы туралы статистика көңілге қонымды емес. Шомылу маусымы басталғаннан бері 11 апат болды. Онда 11 адам қайтыс болды, оның ішінде 6 бала дейді. Қостанай облысы бойынша төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Азамат Орынбаев. Өткен жылдың сәйкес кезеңінде мұндай жағдайлар санының төмендеуі байқалуда, былтыр 15 болған. Бірақ су қоймаларында балалар өлімінің өсуі артта. Егер өткен жылы 4 бала суға кетсе, шомылу маусымында, демек бұл қазірдің өзінде 6-ау. Бүгін Қостанай облысы бойынша департаментінің қызметкерлері қалалық жағажайда рейд өткізді. Бүгін біз шомылу маусымына жоспарланған іс-шараларды жүзеге асыру шеңберінде мүдделі мемлекеттік органдармен бірге тағы бір рейд өткізіп жатырмыз. Ең алдымен бұл полиция қызметкерлері, еріктілері, негізгі міндет тұрғындар арасында судағы қауіптіліктің алдын алу. Төтенше жағдай департаменті судағы барлық қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Балаларға ерекше назар аудару қажет. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше қош сау болыңыздар.